не істеп тұр бұл ауылда? Сол туралы айтып беріңізші. Ешнәрсе жасап тұрған жоқпыз. Осы неге осы жерде тұрасыздар дегенім ғой. Мысалы, жаныңызда мегаполис бар, Шымкент қаласы бар, жаңа жақсы ауылдар бар. Неге бұл жерде таңдадыңыз? Шымкентке бізге болмайды, өйткені біз тауда өсіп қалған адамбыз ғой, бала кезден. Осы тау бөктеріндеміз. Бала шағым бәрі осы жерден оқыды, өсті. Қалаға бізге жақпайды. Малмен отырмыз, болды шығаруға бізде. Өзіміздің жеке малдарымыз бар. Ал аға, жалпы ауылдың болашағы қалай елестетесіз? Бұл ауылдың болашағы білмейміз ғой, болады, болмайды, ол Алланың орны ғой. Жалпы 10 жыл алда қандай болады деп ойлайсыз ауылдың? Білмеймін ғой, пәленбай жылдан бері ашылады, шақты ашылады деп алда жүрді келді. Бері руда кезінде болып Москва жетескен ғой. Рудаларда. Шақты жабылды, болды, бәрі тарам кетті, қалаға кетті ғой. Бірақ аға, ана үйге байқасақ, жаңа үйлер түсіп жатқан сияқты ғой. Мұнда соғып отыр олар. Жаңадан тұрғындар келіп жатқан келіп жатыр. Бөрді бұрын өз осы жерде істеген, осы жерде көшіп кеткен кезде шақты алғаннан. Енді пенсияға шыққаннан кейін келіп отыр ғой. Сонда бұрын тұрып кеткен адамдар қайтып жатыр. Қайтып келіп жатыр ғой. Былай жаңадан бөрді шын айтқанда 4-5 семья қыстап қалдық. Көшкен жоқпыз осы. Аға, маған бір қызық болып тұрғаны, мысалы, мына жол қыста жабылады дейді. Сіздер қалай қыстап, қалай шығасыздар? Бұлай шықпаймыз ғой. Құдай ауыртпасып жатасың бұл. Пырадықын алып аламыз. 4-5 үй осы жерде қыстаймыз. Бөрде жол не мой шығу жолға. Сайға, қарындар сайға тықпайды. Қайда 3 жылдан бері мынау үй жаңадан соққаның техникасы болатын. Солар жол ашып тұрушы еді. Биыл олар да көшті ауылға, қалаға келмейміз деп. Естігерін жауып кетті бәрін. Қыстайтын жол 4-5 үйіміз ғой қыстайтын. Әйдір. Аға, енді ауылдың жанындағы дамба туралы, аэропорт туралы айтып беріңізші. Сондай жер бар дейді ғой. Ол аэропорт Союздың кезінде болған ғой. Союздың кезінде болған. Сіздер көшіп келген кезде істеп тұрды ма сол? Істеп тұрды, мұндаға дейін істеп тұрды. Шақты жабылғанша істеп тұрды ғой. Самолетпен келіп ұшатын, келіп кететін. Шақты қалай жабылды, бәрі кетті болды. Бұл кісімен тілдесіп болған соң, ауылдың жанашыры мәселелерін сонау Астанаға дейін жеткізіп жүрген Есентай ағамызбен кездестік. Қазір біз Есентай деген ағамыздың үйіне келдік. Бұл кісі де осы жерде туылып өскен адам. Жалпы осы ауылдың көркейіп тұрған кезінен осы күнге дейінгі жағдайын толық біледі екен. Қазір сол кісімен сұхбаттасып көреміз. Есентай аға! Есентай аға! Есентай аға! Ассалаумағалейкум аға. Есентай аға бар ма? Аға, сізге келген еді. Бола ма, кірсек, рұқсат па? Бісміллә. Ассалаумағалейкум аға, қалыңыз қалай? Қалыңыз қалай? Жақсы. Кеңдер. Айбекпен саған ата. Аға, мен есім Бағдәулет. Журналистпін ғой. Жаңа Қабдеш ағамыздың үйінде болдық. Сол жақтан қонып. Қалдаш ағамыздың үйінде сол жақтан қонып. Қалдаш аға айтты, Есентай ағаларыңа барыңдар деді. Ауылдың өзі кішкентай болғанымен мәселесі өте үлкен. Ал ол қандай мәселе? Есентай ағамыздың өз аузынан естейік. Сізге айтайын, 95-те полный бұл Байжансай жабылды. 95-те. 95-те. 93-те майдалап мына жерде шақты істеп тұрды. Кентаудан Абдуразилов деген келді. Бері шай. Сөйтті де келді де полный жапты. 95-те полный жабылды. Бұлқой болды. Сол 95 негізі 90 жылдар уже орыстар кете бастады бізде. 90 жылы, 91, 92-де уже бәрі қашты. Чемодан мен үй жайын тастап қаша бастады.
Оның алдында ең бірінші гректер кетті. Гректер көп еді. Біз ол кезде енді олар кетіп жатқан кезде біз жігіт болып қалғанбыз уже. Мынау 89-да мен армияға кеттім. Сөйтіп 91-де келдім. Уже мен келсем біраз гректер кетіп қалған. Мен 91-де армиядан келдім. Сол гректер орыстар кеткен мысалға. Ол біраз орыстар бар тұғын мен келген кезде. Сөйтіп олар да кетіп жатты. Соседтерім бәрі орыс тұғын. Орысша жақсы сөйлеміз. Ашығын айтып отырып. Айнала 8 үй болатынбыз. Мен айнала қоршаған 9-шы үй қазақ мен болғам. Ар жағымда көп қой енді былай үйлер. Сөрде отырдық. Сөйтіп мен оларға айттым. Қаяқ көшіп жатсыңдар? Бәрі. Шақыт тоқтады. Мектеп бала саны азайып жатыр. Әрқайсысы жаңағы күнкөріс керек қой енді. Мектеп болмаса, бала болмаса, бәрі кетіп жатыр жан-жаққа. Көшкені былай қарай кетті, одан кейін қазақтар кетіп бастады. Сөйтіп бір 30, мен сізге айтайын, 37 ма қазақтың үйі қалды. Бір 2-3 жылдай тұрды. Свет өшті. 3 жыл свет болмады бұл Байжансайда. 3 жыл. Сөйтіп жүргенде сол арада осы Байжансайда ана жерде 2011 жылы қойылған труба бар еді. Ол сол мен сізге айтайын, сол трубаның тұрғанына көп болса бір 2-3 жыл болған. Мынау Дамбы деген көл бар нерде. Мына жоғары жағымызда. Сол көлде сол труба бар тұғын. Ноябрьдің 3 мен 2-сіне қараған күні оны Жамбыл облысынан бір мердігерлер келіп, біздің ауылдың милициялары бар, әкімдері бар, ауыл әкімі бар, район әкімі бар. Ол кезде Шымкентке қарайтымыз. Түркістан облысы болмаған кезде. Сол кезде осы трубаны кесті. Сөйтіп, осы трубаны кескен кезде мынерде болған деген көкім болып, ол кісі қайтыс болып кетті енді. Әйтпеген сол свидетель етті маған. Сол кезде ол кісі свидетель болды. Карпусевич деген бір журналист келді. Енді мен арда шаптым, берді шаптым, ештеңке тындырамадым. Ол не труба еді аға? Ол труба, мынау көл, жасанды көл, Дамба дейді ғой. Сол көлдің анау су көктемде көбейеді, күзде де көбейеді ғой. Бастаудан шығып атқан су, қар судың су жаңағы сайдың ішіне, қырға шықсаңдар көресіңдер, бәрі бір жерге жиылады. Сөйтетті уровеньнен асып кетпесін деп, оны бері қарай ағат, өзенге қарай мыңдық трубалар, екеуі тұғын, екеуі де тұрған тұғын. Соны солар талқандады. Жаңағы, берді әдейі талқандады. Енді сол кездерде білмеймін ғой, олар аш болған ба, не болған ба білмеймін. Соның кейін мен ауылдың адамдарына айттым, үлкені бар, кішісі бар. Бұлар тегін келген жоқ, мынау КамАЗ, кислород, мынау ұзын КамАЗ, мынау трубаға келді олар, деп айттым. Ешқайсы мойын берген жоқ, ой, сен де есен. Олар келді де Евразиядан ақпар берді, Евразияның каналымен. Біз өшірге коттедж соғамыз, анау соғамыз, мынау соғамыз. Бұлар ештеңке соқпайды, әшейін әңгіме бұл. Ананы ұрлыққа келді олар. Сөйтіп, ешқайсысы үлкені бар, мынау 59-шы жылғылары бар, басқасы да бар, одан кішілері бар, 65-шы жылғылары бар, 64-шы жылғылары бар, ауылдың кісілері бар. Енді үлкен ғой мен 71-шы жылғым. Ағайындар, ешқайсы бұл кеткен жоқ. Сонымен кесе бастады, бір бардым. Мен әйтеуір үй болғаннан кейін, шаруа болғаннан кейін қалаға барасың. Продуктын қаладан аламыз, ашығын айту керек. Сол қалаға кеткем. Мәшіне, ол кезде Волгай дейтін. Содан мәшінем бір деталі бұзылды да, трамбулерден. Электронный екен. Соны сатып алып, пақа қойдырып, үйтем дегенше 2 күндей уақыт өтіп кетті.
2 күннен кейін келсем, бәрі жаңағы анау екі КамАЗда жоғарыға шығып кеткен, басқа да техникалар келген, кран келген. Сөйтіп ол кезде біз осы Байжансайдан енді қалған құтқан не темір-терсекті алып өткіземіз, жаңа болмайтын тиынға өткіземіз. Әйтеуір бензин бұлымыз болар, әйтеуір нан бұлымыз болар деп жатқан темір ғой енді. Бәріміз жинадық оны, немесін жатырамыз. Шірігенше дейсіз. Иә, шірігенше әйтеуір пайдамызға ассын деп соны не қылдық. Одан келдік та, содан келсем, мына жерде енді Марат деген не бар, класстасым бар, орыс классында оқыған. Есеге де дамбаны кесіп жатыр осындай еді. Содан кейін сенің айтқан қарасам, барсам, олар әркім осы ауылдың адамдарын жұмыс қалған. Мен ақ жаңғыз өзім қап кеттім. Жаңғыз өзім, анау не дейді? Жалғыздың шаңы шықпас, жаяудың аты шықпас дейді ғой. Сол сияқты жаңғыз өзім қап кеттім. Бірін жұмысшы алған, ақша керек қой бәріне де. Бірін анау алған, бірін мынау алған. Сөйтіп бәрі маған қарсы шықты. Сен ауылдың көркейгеніне қарсысың деп. Қасыма бір темір алатын 2 жігіт кеп қалды. Сөйтіп сол 2 жігітті алып бардым. Қасыма. Есеге олар көп қой. 12 ма, 13 па адам олар десейдім. Барсам 2 джип тұр, 1 кран тұр, 1 трубаны көтеріп қойған, бетіп көтеріп тұр. Уже кесіп көтеріп қойған. Мыңдық трубалар ғой 2. Білмеймін, ол трубаның не қасиеті бар. Енді бұл жерде милициялардың да замешанный ұрлыққа, оның бәрі шықты ғой енді ақпар. Содан басталды сол тірліктер. Сөйтіп бардым, осындай дедім, сен не істей аласың, анау деді маған. Бопты. Құдай берген 10 жылдық сауатымыз бар ғой, әйтеуір. 10 жылдық бітіргенбіз енді, ашығын айту керек. Сонымен бопты дедім де, міне звондадым, милициялар жұмысыңыз болмасын деді. Уже бастықтар замешанный ғой оның бәрі. Жаңағы мына трубаның арқасында мен труба жағымен, жол жағын мен мойныма алып, жаңағы Карпюсеевич деген журналист келген. Сөйтіп мен сенде де Есентайда да орысша жақсы сөйлейді екенсің, еще андай бетке айтады екенсің деді. Сөйтіп сен трубамен мынау жолды сен мойныңа алды, Астанаға бар деді. Мен саған жол көрсетем деді. Бұл милициялар мені ұрды ғой. Оны үйге айтпайсың ғой. Өзіме жапты. Ана. Өйткені оларда власть бар, менде ештеңе жоқ. Олар ойлады, қарапайым халық не істейді деп мысалға. Мен ештеңе деген жоқпын. Сөйтіп жүрдік. Одан апарып шешем о сияқты. Шеше 7 жыл болды қайтқаннан шешем. Жарықтықтың. Шешелерім осында сөйтіп келін, мына жеңгелерім де осында, балдарым кішкентай ол кезде. Астанаға бардық. Бір емес, бірінші бардық. Осы жерде 37 үй, 37, 35, 33 үй қалған. Сол үйден әрқайсысы әйтеуір жерімізді даулайық деп 500 теңгеден ақша жинап берді. Сен Астанаға кетіп барасың ғой. Өмір бармаған жерім ғой. Бопты деп оны алдым, өзім мал сатып, тағы да дополнительный ақша алдым. Бірінші баратқан жеріміз. Өреуде кімнің үйіне жатамыз. Қандай болады жағдайымыз деп сөйтіп шықтық. Сонда Бандаренко деген жаңа Наташа қайтыс болып кетті ғой бейшара. Ол кісі болғанда мен сіздерді сөруге жіберер едім. Журналист па ол кісі? Жоқ, ол журналист емес. Ол менімен бірге жаңағы жерді даулап барған кісі еді. Орыс кісі тұғын. Бандаренко Наташа деген. Ол кісінің несін Астанаға барған кезде бүйтіп айтты. 2 адам болып шықтыңыздар. Шықтық, Астанаға шықтық. Сөйтіп мынау аудан Шаян деген мынау не бар, ауданымыз бар. Орталық. Сол жердегі мынау ауылдағы әкім замымен тағы біреулер бізді қуып, жаңағы пойызбен кетеді деп бізді қуып бара жатып аударылған ғой бұлар. Жаңағы бізді тоқтатамыз деп. Біз оған Алла тағалам бәрін көзін ашып тұр ғой енді. Ұстап қалғанды да соны. Сөйтіп біз пойызбен барамыз ғой жаңағы жерге, Астанаға.
Сөйтіп жаңағы журналист ақкөңіл кісі екен, Карпусевич деген. Сол кісінің 9-шы этажда үйі бар екен. Сол кісінің үйіне барсам, жаңағы әртүрлі өзінің тірлігімен келген адамдар көп. Өздері бір бөлмеде жатады, біз міне анда бір бөлмеде жатамын, 3 бөлмелі тамақ, мен балконда жаттым. Ашығын айту керек, жалғыз өзім мен балконда жаттым. 9-шы этажда, Астанада. Ол Астанада мен Аравия деген жері бар екен. Аравия деген көшесі бар екен. Астында кафе, үстінде жаңа этаж, соның 9-шы этажында жаттым. Сөйтіп, рахмет сол кісіге, көзімізді ашқан сол кісі. Есентай, өз құқыңды біл, өз неңді біл, деп. Содан сол кісіден үйрендім. Ашығын айту керек. Мынаны бүйтесің, мынаны сөйт, мынаны бүйтсең мынандай болады, мынаны сөйтсең мынандай болады. Өз құқыңды таптатпа, милиция болмақ түгіл, тағы басқа да болсын. Арыз жазасың, әр не бар. Жаңағыдай мекеме бар. Соған арыз жазасың, арызың қабылданбайды екен ол біле. Олар ондай миллион арыз түседі екен ол бір адамнан. 5 күндей ма барып арыз жазамын. Арызыңыз қабылданбай ма білмеймін әйтеуір. 5 күн деген уақыт, әбіш бір уақыт қой. Еще біреудің үйінде жатсың, ұят. Наташа айтады, Есентай дейді, анау суық қой, балконда жатсың. Мынақа кел дейді, мен жаныма жат дейді, ойбай құрсын. Мен бері қарай жатамын. Ол тар ғой енді, 9 адам жатады. Бөлмеде. Немесін жасырамыз оны? Жасырудың қажеті жоқ. Енді байжансайсыз ғой бір-бірімізді. Ол андай әйел жақсы кісі тұғын. Ана кісілер танымаймын еді. Әрқайсы өзінің проблемасынан келген ғой. 7-ші күні арыз жаздық. Ертеңіне сағат 9-да қағаз келді жаңа жерге. Үйдің нөмірін несін не қыласың ғой. 11-де қабылдаймыз деп. Повязка келді. Сөйтіп бардық жаңа жерге. Жағдай осындай болды. Мен ауылымды қорғадым дедім де. Бізде ерсем мысалға сол трубаға кесіп жатыр. Сол трубаға не алып жатқан кезде мына су тасса, мына көпір, сендер жүріп келген көпір шайып кетеді да. Содан кейін біз ел мыняға келе алмай қалады дедім. Сөйтіп деді. Онда дұрыс екен деді. Онда сенікі дұрыс деді. Сөйтіп онымды тыңдадым. Милициялар ұрды дедім, осында. Онан кейін жылда Шымкентке әкім ауысады дедім. Жылқы шиіп келеді. 7 миллионның бөлінеді, біздің ауылға қарай жол жасаймыз деп дедім. Ол жол да жоқ, басқа жоқ. Пәленше келеді, Түймебаев деген біреу келеді, ол да жоқ дедім. Анау келеді, ол да жоқ дедім. Жолды дұрыстап берсін. Мынау болсын дедім. Сөйтіп жолға арыз тастаңыз. Жолға арыз тастадым. Сөйтіп труба туралы министерство екен ғой. Министерство үйтсе бір бәле дегені бар екен. Міне соған тастайсыз деді да, маған қасыма кеп бір адам берді. Сөйтіп екеуміз отырып жаңағы толтырдық, арыз тастадым. Карпусевичім сыртта күтіп тұр енді, журналист жаңағы кісі. Соңына дейін алып жүрді. Алып жүрді, сол кісі алып жүрді мені. Мен көзімді ашқан сол кісі, ашығын айту керек. Айтпасам кәдімгі қарапайым малшы қазақ баласымыз ғой, енді ашығын айтқанда. Орыстың бір жақсы жері әділдікке жүргеніне ырза болдым соның. Мысалға. Сонда айтқаны маған, Есентай деді, енді деді, мына сенің ісің қаралады деді. Жаңа жерде, жаңа министерствода айтты. Ал сізге келсек деді, жаңа Наташаға қасымдағы. Сіздің неңізді облыс, мынау өзіміздің Шымкент облысы шешеді деді. Сөйтті де менің көзімше сөреде тұрып, телефонды звондады, Шымкентке звондады. Осындай, дасым генералымыз бар ғой енді. Бүкіл милициялан. Осындай, сен бәрі тыныш демен нақта кеп тұр ғой. Қалай бұл? Еще побойы бар, басқасы бар. Снимкілермен бәрі кеп тұр. Ұрланған трубаның бәрін мен жаңағы неге түсіріп алғам. Таспаға түсіріп алғам. Сурет ол кезде фотоаппарат деген, бізде мынандай не жоқ қой. Сурет. Анандай, мынандай сотка жоқ. Неге суретке түсіріп алғам. Кодек деген мынандай фотоаппарат болатын ба. КамАЗында, ананда. Сөйтіп оны суреттерін шығарып, алдына тастадым. Жаңағы кісілерін. Көріп тұр ғой енді. Фактымен бардым да мен енді. Мен фактымен бардым. Сөйтіп апарып тоқтадым. Сонан кейін болды деді.
комиссия жібереміз деді. Сізге деді. Комиссия келді. Ауылға. Иә. Біреу Алматыдан, Чымкенттен, Астанадан деді. Экология жағынан біреу келді тағы да. Сөйтіп келді, мана судың глубинасын тексерді. Қанша текше метр суы бар, оны тексерді. Резина лодкамен Чымкенттен келіп. Сөйтті да пәлен жыл жиналған 70 жыл Россия қол болдық қой. 70 жыл Россияның мынау құмы дедім да мен. Мынау жиналған дедім. Осымен бірге аққан кезде деді. Осымен бірге аққан кезде. Кесек үйіңде анау судың бетінде қалқиды деді. Действительно, бұл кісінің жаны ашитындай бар екен деді да. Сөйтіп комиссия келді. Сөйтіп милиция жағынан тағы комиссия келді. Сөйтіп мені алып кетті. Сөйтіп алып кетті да шаяндағы неге апарды? Рода. Бүкіл милициялардың несі бар ғой, жиналатын жері. Родың бастығы бар, басқасы бар. Чымкенттің бастықтары келді. Сөйтіп қайғайсы сені ұрды деді. Бәрін тіргіз. Сержантына дейін бәрін тізіп қойып қойды. Бір адам қамасын. Ол жерде істейтін адам деді. Бәрін тіргіз. Сондайға дейін жеткіздіңіз бе? Иә. Енді заңмен қудаладым ғой бауырым. Милициялар тұрғаннан кейін кім деді? Ұрған сен деді. Мынау деп көрсеттім. Шығыңдар бері қарайда шық. Уволить деді сразу. Оның ішінде даже пенсияға жақындап қойғандары да бар екен. Жылады сөрді. Айналайын әнім деп. Ақша ұсынды. Жоқ дедім. Баста мен ұрған кезде сендер ондай қылған жоқсыңдар. Мен сендердің нелеріңді алдым. Мен сонда ауылыма жаным ашығанына таяқ жедім бұзын. Не үшін ұрдыңдар? Кәнде қатты төбеледі ме аға? Ұрды, кәдім дубинкамен ұрады. Жан ашу деген жоқ. Ол сол кезде болды ғой енді. Қазір енді қорқады ғой қазір. Милиция қазір енді сіздер сияқты жастарға ойлы бар. Нені ашам десе де. Сол кезде біздің кезімізде ол кезде ұратын. Ашығын айту керек. Мен сотталмаған болғаннан кейін мені онша неғылмаған. Сотталған балдарды мен көрдім. Өзім көзімше адам отыратын үстелдің астына тығып жібергенін көрдім сол жерде. Мен таяқ жеп жатқан кезде көрдім. Мені ұрған жігіттердің бәрін жұмысынан шықты. Әкім орнынан алдым. Әкімде кетіп қалдым жоқ? Әкімді де кетірдім. Ауыл әкіміне дейін қудым бәрін. Орындарынан алдырып тастадым. Содан кейін менің өмірім бер қарады. Сонан кейін жұрттың бәрі заң қой дейді мені. Ол енді әділдікке жүргеннен кейін бәрі заң қой дейтін шығар. Біреуді барып заңмен апарып, біреумен төбелеп, біреуді апарып милицияға отырған адам емеспін. Өздеріңіз естігендей, Есентай ағамыз өз ауылын қорғау кезінде басынан көптеген қиындықтар өткізген. Бұл ауылдың болашағына сенбей, түрлі қиянат жасағандардың барлығы өз орнынан алынып, жұмыстан кеткен. Осындай адамдарды көріп, шынымен де іштей қатты қуандық. Баста осы жерге келген Карпусевич. Осы жерде келіп, осы жерде түсіріп, бала-шағам кішкентай еді ол кезде түсіріп, осы жерде болған. Ол жаңағы мен айтып жатқан трубаның тірліктің бәрі осы жерде болған. Осы үйден шығып, Астанаға бардым, Аллаға шүкір, жаман емес. Енді осы жерде тұрып жатырық. Бізде енді связь жоқ бір жақ жаман жері. Сол связь болып, кішкене не дұрысталса халық өткенде бардым, связьдің несіне де барып жатыр. Мен енді басқа жігіттер атсалысып жатыр. Чымкентте тұратындар жігіттер бар, атсалысып жатқан. Аллаға шүкір әйтеуір. Байжансайдан шыққан жігіттер бар ғой. Жақсы жігіттер бар, Аллаға шүкір. Атсалысып жатқан жігіттер бар. Солар сіздерге жетпейтін осы связь. Связь жетпейді. Мына жолымызды тураласақ деген неміз ғой. Ең бірінші жол ғой. Қай жерде барсын жолымыз, мына көпіріміз тура болса. Жаңа келе жатқанда көрген шығарсыздар, бір жерде краскіленген нені, оны биыл ғана істедік. Осы Чымкенттің жігіттері бар, жаңағы Чымкентте тұратын жігіттер бар. Осы ауылдың Жанашыр деген жігіттері бар. Ең арамызда ең үлкені жаңа Жора деген жігіттер бар. Өрді атсалысқан Бақытжан деген жаңағы Қалдаш көкенің баласы бар. Одан кейін Коля деген олар белсенді кіріскен жігіттер, енді ашығын айту керек. Осы видеоны көріп отқан біздің көрермендердің арасында осылай жан ашып, осы кісінің айтып жатқан уәжін тыңдап,
көмек қолын созам деушілер міндетті түрде осы астындағы нөмірге хабарласып, ағамыздың өзіне тікелей хабарға шығып, өз көмектеріңізді берсеңіздер болады. Енді осындай тірлік жасап жатқан адамдарға енді меніңше қол ұшын сөзі ол үлкен сауап деп есептеймін. Осы себепті де енді аға күтеміз ауылдарыңыздың көркеюін. Алдағы 10 жылдықта ауылдың қандай болашақ көресіз, соны айтыңызшы. Енді міне 2-3 жылдың ішінде осыншама үй түсіп жатыр, Аллаға шүкір. Қазір үйдің басы неше болды? Қазір 13 үй негізінде барлығы жиналғанда жер алғандардың өзі 64 жер алғанын есептеп жатырмын. Соның ішінде бір 16-17 үй болып қалдық, ашығын айтқанда. Аға, жаңағы жер берді дейсіз ғой бізге Шымкенттен. Оның да бір қайыры болды дейсіз ғой, алмай қалған. Соңында алмай қалған, оның да бір қайыры шығар. Әйтеуір осы жерде 4 үй тұрдық, сол 4 үй осы Байжансайды стап қалды. Оны жаңа ескерген жігіттер айтады, осы 4 үйге мыңда бір рахмет деп айтады. Бізде жылда Құдай беріледі. Сол 4 үйді әңгіме қылып өзі ара айтып отырады. Көпірде талқан шыққан тұғын пәленбай бізден де үлкен еді. Биыл әйтеуір кішкене дұрыстағанымыз бұл. Сол азын аулақ мал бар әйтеуір, сол малмен отырмыз. Ары қарай Есентай ағамызбен ауылдың жоғар жағында орналасқан дамбыға барамыз. Ол жерде жаңағы айтып кеткендей, судың толғанындағы ағысына арналған тұрбаларды кескен жер. Соны қаз өз көзімізбен көретін боламыз. Бір нелер келеді, жаңағы Астанадан келеді, балдар неден келеді, жаңағы немеледі ана, типа блогер сымақтар келеді. Сонымен келеді де айтады, жын сайтан бар екен, берді сөйтеді екен, біреулер айтады, анан айтады, мынан айтады мысалға. Жын сайтан енді ол бұзылған үйдің бәрінде болады. Ашығын айту керек. Ол мысалға егесі нәрсе жоқ. Таудың да егесі болады бауырым да. Мынау тұрған, бұзылып тұрған, мынау крышасы жоқ, мынау бұзылып тұрған там, осындай өзінің егесі болады. Сол сияқты егесіз дүние жоқ. Аға, сондай шынымен тылсым бір дүниелер болған ба? Оның бәрі әңгіме. Бірақ біреулерге көрінсе көрініп жатқан шығар. Осы жасқа дейін келіп, әйтеуір біз енді анау ашығын айту керек, балдарымыз жас болды. Ондай бұзылып жатқан жерге барып, анау құлап кетіп басып қалмасын деп, өрге барма, жын сайтан бар деп қорқытатымыз. Анау бала бар, анау жерде мысалға анау дуал құлап кетсе, ол бала ғой, басады да қаласылады. Сол жақ бетімізде бұрынғы дамба дейді. Кіші дамба, мынау сол жағындағы кіші дамба. Сартбай деген кісінің айтысында 59 жыл біз енді болмағанбыз ғой. 59 жыл тасып, талай адам офат болған екен берді. Кіре берсінде. Мынау қазір кіре берсінде Байжансай деген анау таспен соғылған двухэтажный тамдар болған өрде. Сол өрде Әлхан деген бір кісі, ағайын кісі атамыз аман қалған. Бала-шағалар бір қыз бір баласын айтып, бір туысқандарын үйіне жіберіп, қалған бала-шағасын бәрі қайтыс болып кеткен. Әйелі, жаңа несімен, өзі әйтеуір столдың түбіне, сол ақпарат столға жабысып, сөйтіп қалып кеткен екен. Ол кісі. Сол сияқты ау. Жаңағы үлкен машиналар келді дейсіз, тұрбаларды кесуге. Сол үлкен машиналар қалай келді мына жерге? Ол жаңа сіздер келген жолмен келеді ғой. Жоқ, қалай үлкен машина қалай өтті? Өтіп кетеді. Ана көпірдің бәрін шет-шетін құлатып кеткен ғой, көрмейсің бе? Солар құлатып кеткен сол. КамАЗдар құлатып кеткен. Анау кесілген жерді көріп тұрсыз ғой, көзбен ақ көрініп тұрған ау. Иә. Солар кескен. Қазір әр трубаны қазір бәрі кесілген. Бірақ оның ешқайсысы істелінбеген. Қазір барып басынан көрсетем. Үлкендігін қарана трубалы. Мынау 60-шы жылы соғылған екен, кім? Мынау дамба, қазір үлкен дамба, мынау труба қойылған дамба. Мынау одан бұрынғы болған, 59-шы жылы уже тасыған. Енді есеппей берсеңізші. Ар жағында қанша жыл болған, Құдай біледі әйтеуір. Мынау 60-шы жылдары қолға алынған екен. Мынау сайдың табанынан көрдің бе, қалай? Мынау сайдың тереңдігі қандай? Ана көлдің де тереңдігін есеппей беріңіз енді. Осының бәрін төккен ғой мына жерге. Төккен, қолмен төккен ғой. Специально су керек қой, бұл фабрика сусыз жұмыс істемейді ғой. Сөйтіп осы сайдың шынаған. Негізі бұл сайдың аты
орыстар сайлуу дейді. Бізде махаббат сайы дейді ғой қазақшаға аударғанда. Дұрыс па? Сол талай қойшылар болған. Міне тесіп тастаған адам кіретіндей тесіп тастаған о жерден су ағады міне. Мынерден су тасиды да мынаның бәрін, мына жыраның бәрін жырып, мына трубаны ашып тастап жатыр, көмілген трубалардың бәрін. Мынаны адам кіріп кетеді, мына жерге қазір біреуіңіз түсіп тұрыңыз, көресіздер. Адамның бойымен бірдей почти мына труба. Тереңдігін көрдіңіз бе? Астында, үстінде кесіп тастаған ананы түсіріп алыңыз, бет-бет. О ашығына біздің тегіннен тегін шырылдамаймыз ғой. Әйтеуір үкімет осыған жәрдем берсе, салатын тірлігіміз жоқ. Осының уақытысында қанша шырылдап бермегенде де осының арасында милицияларда жаңағы әкімдерде бәрі болды ғой. Тура осыған қарап қалғандай тірлік болды да, былайша қарағанда. Ол дұрыс емес қой енді ол. Әкім кейінгі кезде нәскеше ауысып кетті ғой. Ашығын айту керек. Жейтін жеп алады да, мынаны бүлдіріп кетеді. Сөйтеді да, нәскеше ауысып кетті қазір әкім деген. Міне труба. Мына бір трубадан екінші трубаға келіп жалғанған жері мынау. Мынау екі труба кетеді бұлай. Көрдің ба? Мына жерде бір труба. Бәрі бір труба. Анау да, мынау да бәрі бір труба. Ашығын айту керек. 2011-де қойылған осы труба. Артынша 1-2 жылдан кейін кесе бастады. Оны кесуге бермей қойдым ғой мен. Алуға бермей қойдым. Дамбы тасып кетеді деп. Бұлай қарай жүре бер. Інім, тіке жүр. Жалғай жолмен жүре бер. Мен саған не үшін неғып жатырмын? Нерге ана трубаға не сыймай қалады? Су. Сонда датаба көтерілген кезде мына жердің бәрін су басып кетеді кім бауырым. Мынаны екінші тоғанғы бетін әдейі көтеріп қойған ғой. Мына не үшін? Мына жерде мынандай воронка болады. Мына жерде әдейі қоршап қойған. Мынаған су түсіп ары қарай тереңдетіп жібермесін деп. Түсіндіңіз ба? Иә. Қазір көресіз, қазір көрсетемін. Мына трубалар екен ғой. Иә. Мынау жатқан трубалар осы. Бұны кім кесіп алған? Солар ма? Осы ұрламақшы болған адамдардан қалған труба. Осы күнге дейін осы алдыңғы жылғы күзге дейін осының бетінде жатқан, арғы беті, бергі бетінде жатқан труба болған. Енді мынау біздің қазір пендеміз міне, көріп тұрсыз ғой. Мынау сиқы мынандай болып тұр. Оны тіліп ортасына бір-біріне салып металлон өткізбекші болған ба білмеймін ғой енді. Мынау келіп ақ кетеміз деп батқан жерлері мынау. Көрдіңіздер ма? Техникасымен батқан жерлері мынау. Шығарамай қалған дейсіз ғой? Ой, қайтып шығарады оны. Мен бермей қойдық қой. Техникаңды ақ кетсең ақ кет. Сөйтсек оны жаңа ұстадым ғой мен. Соны ұстаған кезде ол шофер Намангандікі, айдалады Ташкенттікі. Мына колодец деген, мына су мына жерге көбейген кезде, мысалға мен сендерге түсіндірейін. Мына колодец тесік. Осыдан бұлай қарай астына қарай труба кетеді мынадан. Мына колодецке жиналған су, өшерге жиналған су осы колодецпен ағып кетеді. Кейін мынаны 2011-де қойған анау бір трубаның орны тұр қазір. Көресіздер, барып түсіресіздер ғой. 2 труба түсетін. Сол трубаны жаңағы мен саған шет жағасын айтып кеттім ғой. Астанаға бардым деген. Осы трубаның арқасында мен Астананы көрдім ғой. Өмірімде көрмеген Астананы көрдім. Телевизордан көретін Астананы. Соны өзім барып бір емес 2 рет барып. Шақырғаннан кейін барасың ғой. Міне, ол трубаларды өстіп кесіп, талқандаған. Кейін мен кеп қалдым да, қалған трубаны кестірмей қойдым. Осылай кесіп атқан, көрдің ме? Бөлшектеп артпақшы болған ғой. А мен атқызбай қойдым. Бұл 2 труба, анау өрге тұрады ғой, анау орындары тұрған, қазір барасын көресің. Осындай болған. Қалған бөлшектетпей қойдым. Төбелесіп, айқайласып, қуып шыққам. Сендерге тамақ керек болса, бұл біз не алмаймыз деп. Бізде алсақ та болады, бізде техника кеп шығарсақ та болады. Біз не үшін? Осы ел үшін, ел болсын, жер болсын деп, осыны алмай алсамыз. Сол кезде мен қызық болып тұрғаны, Есентай ағаларымызға бұлай алдаған ғой. Мына жерге жаңағы бір курорт сияқты
ғимарат саламыз деп алдап, Иә. осы тірліктердің бәрін солай жасаған. Ойлаңыздаршы, ол жерде сонда жаңағы полиция қызметкерлері, әкімдік, барлығы осы іске қатысты болып, барынша ағамыздың аузын жаууға тырысқан ғой. Сонда да аққа құдай жақ демекші, ағамызды Астанаға дейін өзі айтатқандай барып, осы мәселемен күресіп, жалғыз өзі жеңген адам. Системаны, жаңағы жүйені жалғыз өзі жеңіп жүр. Керемет аға. 64-60 жылдары соғылған нәрсе бұл. Мен сіздерге айтайын, мына көл, жасанды көл де бұл. Дамбы дейді ғой орыстар. Бұл жасанды көл. Осыдан мына қыр сайды көріп тұрсыздар, қандай тау, әлі қарда жатыр міне. Әнеуінгі жауған қарымыз әлі жатыр мысалға. Мынау сай жылғаның бәрі бастау. Анау балықшылар жүр әне. Көрдіңіз ба? Рұқсатсыз жүргендер көп мысалға да. Оған пәлен түген демейміз. Просто от жақпасын, басқа істемесін деп. Міне. Мынау осы ертең мінерге дейін толады. Міне өзінің толған жері тұр. Мынау, міне, мінерге дейін толады. Сонда мынадан су сыймай қалады. Су сыймай мынаған шығып кетеді. Уже мынаған шыққан кезде көлік келмейді. Түсініңіз ба? Судың бәрі мынаған шығып кетеді. Бетін. Анау жерлер байқамайсыз ба? Нерден су шығып, анаған қарай тартылған. О, қазып жіберген, көрдіңіз ба? Су сонымен ағады ары қарай. Аққан жағына қарай қазады ғой, қай нәрсе болмасын. Соған біздің айтарымыз, мынау трубаны уақытысында алды ғой. Кетті, жазасын алғаны бар, алмағаны бар, басқасы бар. Үкіметтен сұранатымыз, осыған қашан ақша бөлінеді, осыны ертерек салып берсе, бұл бөлінбей, істелінбесе, Байжансай көпке бармайды, ашығын айтқанда. Құрдымға кетеміз. Төбе су алып кетеді дейсіз. Төбе су алады. Көпірді су алғаннан кейін бұл Байжансайға келетін жол жоқ. Біз амал жоқ Қаратаумен айналып келеміз. Кесек, мына Қаратаумен тас жол бар, сонымен айналып келе аламыз. Мына Ушеледегі көпірлер кетсе, ол жерде бір адам не болмайды. Көріп тұрсыздар, шығатын жер жоқ. Анада Қозтаудан біз қандай жол жасаймаймыз ғой. Сол сияқты. Осы Байжансайды құрдым құртамыз деген адамдар болса, сол істеген адамдар сондай құрдымға кетсін. Тура өздері құрдымға кетсін. Байжансайымыз көркейе берсін. Құдая тоба күн жылда бір там соғылып жатыр, басымыз көбейіп жатыр. Негізі бұл Байжансайды жоқ қыламыз деген адамдар ғой оны істеген. Төбеде жоқ қылу құрдымға кетіру болған ғой. Соны кесіп отқан кезде олар жағдайды білді ма? Бұл не үшін қажет екенін? Олар біліп тұрса да осындай тірлікке барды ғой. Мысалға, ертең мысалы су көтеріліп, енді бұл жоқ болғаннан кейін су тасиды, дұрыс па? Иә. Ар жағында сіздер тұрасыздар. Бізде ол ойлаған жоқ қой, ол жерде бізде ондай адам бар, мінерде ой қош, ертең көшіп кетеді дегенде әңгіме қылды да олар. Су тасып отыр. Су тасып кетеді, ертең үйтіп кетті деп жабылады деді да олар. Сол өз қалтасын ойлаған, анау жемқорлар дейді ғой бізде қазақта. Бірақ енді жемқор болса да, қазақ болса да, бізді қалай құрдым, осы труба құрдымға кетті ма, солай олар да құрдымға кетсін. Сіздерге тек сәттілік, аман болыңыздар аға. Айтқанмын. Шаршамаңыздар, күресіңіздер. Түбінде мен ойлаймын, Байжансай ауылы еліміздің ең керемет ауылдарының бірі болады. Есентай ағамыз дамбының мәселесін толық айтып болған соң, ауылдағы бір құпия шахтаға алып барды. Ол қандай шахта? Ол жерде не болған? Оны 3-ші серияда көретін боласыздар. Ал қазірге міндет түрде лайктарыңызды басып, төменге өз пікірлеріңізді жазуды сұраймыз. Сіздердің ойларыңыз біз үшін өте маңызды.